Қалада туып өскен қыз едім. Әкемнің қазасы бізді есеңгіретіп жіберді. Әкем өмірден өткелі сіңілім екеумізді анам ауылдағы нағашыларының қолына тастап кетті. Анамызға қанша жылап жалынсақ та, ол бізге осында қалыңдар, мен жұмыс жасап келемін, көп ақша әкелемін, сосын жеке үйіміз болады деп жұбатып жатты. Анам ағылшын тілінен мұғалім еді. Шетелден көп ақша табамын деп Англия еліне бізді тастап кете барды. Ол кезде мен 11 жаста болдым. Сіңілім 7 жаста еді. Нағашы әжем біздерге жақсы қарап жүрді. Тек анамның інісі өте нашар адам болды. Әйелі, балалары бар. Нағашы ағам ішпейтін, шекпейтін, үндемейтін адам. Сырт көзге өте жуас, момын көрінеді. Бірақ ол нағыз нәпсі құмар сорлы еді. Әйелі мінезі ашық, сөйлеп қалған жан. Бізге еш уақытта зиянын тигізбеді. Ол жеңгемнің жасырын жүретін еркектерде бар екен. Оны бірде үйде ешкім жоқ кезде есік алдындағы гаражда біртүрлі дауыс шыққан. Қызығып барып есігінен сығаласам, жеңгем басқа еркекпен болып жатыр екен. Ол дыбыстардан қорқып кеттім, бірақ жаман нәрсе екенін ішім сезді. Сол бір көріністі ұмыта алмай жүргенде әжем мен жеңгем екеуі қаладағы бір туыстың жаназасына кетті. Негізі ағам бару керек еді, мал жоғалып кетті, соны іздеймін деп қалып қойды. Менің жасым 12-де еді. Кішкентай болсам да балаларға қарап рожки мен картоп пістіре аламын. Кешке қарай нағашы ағам келді. Тамақ дайындап қойдым, жаз айы еді. Балаларға нағашы ағам ақша беріп, магазинге барыңдар деді. Маған қарап, сен тамақ шай дайында деді. Содан соң өзі жуынып, шайынып дастарханға отырды. Мен де келіп отыра бергенімде, ол тұрып есікті ілді де, мені сүйреп өз бөлмесіне кіргізді. Шошып кеттім. Жаман нәрсе болатынын сезгендеймін. Нағашы ағам аузымды басты. Мені жерге итеріп жіберіп, сұғып алды. Астымның сол кезде ауырғанын айтып жеткізу мүмкін емес. Жатқан жерімнің бәрі қан. Өлдім деп ойладым. Өз ісін бітірген нағашы ағам, ешкімге айтушы болма, әйтпесе саған істегенді сіңіліңе де істеймін. Сосын екеуіңді де осылай қинайтын боламын. Аузыңды ашушы болма деп қатаң ескертті. Қансырап бүктеліп бөлмеме әзер жеттім. Бүлінген киімімді шешіп, басқасын ауыстырғым келді. Ағам тағы келіп, өзі бәрін ауыстырып кетті. Бүлінген киімімді өзі алып кетті. Есік алдындағы ошаққа жағып жібергенін ертеңіне көрдім. Сол күннен соң өмірім күрт өзгерді. Айтайын десем сіңілім үшін қорқамын. Айтпайын десем ішіме сыймай барады. Үйде ешкім жоқта маған ойына келгенін жасайды. Нағашы ағамды жек көрдім. Кәдімгідей астым қатты ауыратын еді. Бір күні жеңгеммен моншаға бірге бардым. Сол жерде жылап отырып, ағамның маған тиісіп жүргенін айттым. Сонда жеңгем күліп, қайта күшті ғой. Кайфын сезінбей жүрсің сен. Қазір саған көрсетемін деді. Содан соң жеңгем де маған өз тірлігін жасады. Бірақ ол маған ұнап жатты. Өте күшті сезімді бастан өткіздім. Ол жасап болған соң маған, енді сен де мені осылай жаса деді. Ертеңіне кешке бәрі ұйықтап жатқанда мені жеңгем шақырып алып, бүгін менің қасыма ұйықтайсың деді. Анадағы нәрсе ұнап қалған маған, бәрін ұйықтатып жеңгемнің бөлмесіне барсам, ағамда жатыр. Шошып кеттім. Жеңгем болса сыбырлап, кел, кірішке деп шақырды. Қорқып кірдім. Жеңгем мені күйеуінің көзінше ұстап алды. Ағам болса арғып, жаман әдеттерін жасады. Білмеймін, сол күні 2 қатын болып, бір еркекке болып жүрдік. 9-шы сыныпты бітіргенше 3-тік болып жүрдік. Көбіне мені олар пайдаланды. Бір күні жүкті болдым. Жеңгем бәрін ың-шыңсыз бітіріп аборт жасатты. Сосын 9-шы сынып бітірген бойда мені қалаға техникалық колледжге қуды. Сол жақта оқып жүріп бір жігітпен таныстым. Ол жігітке тезірек үйленгім келді. 2 ай жүрген соң қыз емес екенімді айтып едім. Жігітім хабарсыз кетті. Жылап жүрдім. Мен сияқты жаман қыз енді ешкімге керек емес деп.
Ол жігіт менің алғашқы махаббатым еді. Қатты сүйіп едім. Ол жігітке тұрмысқа шықсам, сіңілімді де қасыма алғым келді. Әйтпесе, ана үйдегі ібілістер оны да мен сияқты құмарларына пайдаланатыны белгілі. Көп замай алып қашудың құрбаны болдым. Танымайтын өзімнің үлкен жігіт. Маған да керегі осы еді. Ешқандай қарсылықсыз қалдым. Орамал тағып келін атандым. Алғашқы түнде қыз болмай шыққаным үшін күйеуім жек көріп кеткендей. Теріс қарап ұйықтап жүрді. Оның олай істегені мүлдем жаныма батпады. Өйткені оның інісі менің алғашқы махаббатым еді. Ол екі аяғынан айырылып, сол үшін менен бас тартқан екен. Беташарда ғана алғашқы махаббатымды көріп жылап жіберген едім. Мені алам деп жүргенде ауылына барған екен. Асау тайды бағындырамын деп аттан құлап, омыртқасы зақымданған. Содан міне мүгедек арбасына таңылыпты. Отаға түскен, бірақ әлі ұзақ уақыт ем керек екен. Қазір үйде, күйеуім мен енем жұмыста. Мен алғашқы махаббатым әрі қайныммен үйдемін. Бір күні шыдамай, оған сүлікше жабысып кеттім. Ол да қарап қалмады. Сол күні екеуіміз бар ойымыздағыны жасадық. Ол жағы жұмыс жасап тұр екен. Әбден сезімге бөледім. Келгеніме көп замай мені күйеуім ұрып соғатын болды. Мүгедек қайным қорғашта бәлек. Сосын бір күні қайныма екеуіміз қашып кетейік. Мен сені шексіз сүйемін. Сені тастамаймын деп ант су іштім. Ол келісіп, екеуіміз құжаттарды алып үйден қаштық. Анасының отаға деп дайындаған ақшасын ұрлап кеттік. Қаладан пәтер алып бірге тұрдық. Сіңілімді де қасыма алдым. Мен тек мүгедек күйеуімді ғана сүйдім. Одан кейін ешқандай еркекке қарамадым. Оны пенсияға шығарып, өзім жақын жерден жұмыс жасап, күйеуімді асырадым. Екеуіміз солай бақытты өмір сүріп жатырмыз. Ең бастысы, сіңілімді жаман жолдан алып қалдым. Мен Алладан жүректен кешірім сұрадым. Сол үшін де қазір бақытты әйелмін. Мейлі, балаларым болмаса да, өзімді сүйетін, сыйлайтын күйеуім бар. Мейлі, күйеуім мүгедек болса да, жүрегі мүгедек емес. Анам болса, сол кеткеннен ешқашан бізді іздеп келмеді. Оны ешқашан көргім де келмейді.